Біздің бағдарламаға өнері ерекше, болмысы ерекше, тағдыры ерекше, сан түрлі кейіпкерлер келіп жүр. Бүгінгі қонағымыздың да өмірі қызық, айтары қызық. Өнерді өзі ғана емес, балалары да жан тәнімен сүйеді. Ендеше қарсы алыңыздар әуесқой композитор Кәкімбек Ердібай тегі балалармен бүгін біздің ана мен баланың төрінде. Қонақта қош келдіңіздер аға. Жалпы осы сазгерлік өнер, композиторлық өнер қалай дарыды? Сіздің қозғайтын тақырыбыңызға тоқталсақ, не нәрсе сізді толғандырады көбіне, қай тақырыпқа жазасыз? Мен енді жазып жүрген тақырыптан саналып отыр, бірақ негізіндегі сол мына ұлттық дәстүр, жаңағы туған жер, туған ел, сосын тарихи оқиғалар, сол жайында. Сосын мен бертінен осы 3-4 жылдың көлемінде осы балалар тақырыбына көп қалам тартып жүрген жайым бар. Өте жақсы аға. Өйткені балалар тақырыбы, балалар шығармашылығы бізде шыны керек. Кішкене кенжелеп қалды ғой. Кенжелеп қалды. Ән жоқ. Сондықтан да. Міне осы бүгінде өзім жинақтарымды ала келдім. Мына мектеп әнұран деген жинағы міне осы дискісімен шықты. Ішінде 34 ән бар осы балалар тақырыбына арналған. Бұл енді мына Шығыс Қазақстанда, Көкшетау, Астана мектептерінде, солтүстік Қазақстанда орындалып жүр қазір. Біраз осы дүниелер. Тамаша, тамаша. Мына ұландар, рахмет, ұландар жүрегінің әуендері деген осы жинақтарым міне осы балаларға ішінде әндер бар, күйлер бар. Шығарған дүниелерім осы мен керемет 15-ші жыл ғана шыққан жаңа туындылар дейсіз ғой. 16-шы жыл шықты 17-ші. Мынау қандай мінекей біздің музыкалық мектептерге мынау таптырмас мұра. Музыка мектептерінде, өнер мектептерінде қазір осыны пайдаланып осы репертуар. Үлкен еңбек аға, шын мәнінде үлкен еңбек. Орындалып жүрген дүниелер бар. Енді сізді көп созбай өнерге, әнге кезек бергім келіп тұр. Өйткені мына біздің көрермендер де тағатсыздана күтіп отыр ғой. Жақсы. Жаңадан бері, бағанадан бері композитор деп атырмыз. Мінекей ұл қызыңыз екі жақ қанатыңызда отыр. Өзіңіздің ізіңізді қуып осы музыка саласында ізіңізді жалғап келе жатыр. Иә. Ал таныса отырайық. Енді менің қызым Фаризажан міне осы ұлттық өнер университетін бітірген Қобыздан жетігенші өзі. Және де ұлыңыз? Нұрғиса. Нұрғиса. Есімдері де ұқсайды екен, тамаша, ерекше есім. Нұрғиса. Ал қош келдіңіздер, өнерге кезек бергіміз келіп тұр. Не орындайсыздар? Біз енді мынау аспаптық шығармаға алып келдік. Өзімнің мына Тарбағатай әуендері деген 12 нұсқасы бар, өзім туған жерім арнаған. Соның бір нұсқасын орындап берейік. 12 түрлі дүние, соның 9-шы әуенін орындап берейік. Тамаша. Туған жерім арнаған. Қабыл алыңыздар. Бәрекелді. Thank you.
Ердібаевтар отбасылық ансамблінің тамаша өнер тартуын қабыл алыңыздар деп айтсақ болады ғой, иә? Болады, болады. Қандай тамаша, сіздерге қарап сүйсініп отырмын. Фариза, енді керемет әкеңіздің жолын қуып, мықты музыкантсыз. Жалпы енді болашағыңызды немен байланыстырасыз? Қандай армандарыңыз бар? Жалпы енді өнер адамында арман аз бола қоймайды ғой. Арман көп. Жеке жалпы музыкант ретінде өзімді бір жеке танитын менің атым шықса деп ойлаймын. Жалпы орындаушы ретінде. Мен енді қазір ұстаздық қызметте жүрмін. Міне 3-4 жыл көлемі болып қалды. Тек қана ұстаздық емес, сонымен қатар жеке орындаушы ретінде де өзімнің бір орным орным болса деймін, иә, өзімнің бір. Әкеңіздің жолын қуып өзіңіз бір шығарған туындыларыңыз бар ма? Туынды. Әзірше тек әкеңіздің туындыларын, шығармаларын орындап жүрміз. Әзірше әкемнің туындыларын орындап жүрміз. Иә, қобызға да арнайы жазылған шығармалар бар. Енді бұрында болған, қазір енді дәл қазір шығаржым деп айта алмаймын. Негізі бар енді, айналысса болатын да шығар аздап. Нұрғиса, сенің атың Нұрғиса атамыздың құрметіне қойылған болар. Болашақта өнер жолын таңдадың ғой. Болашақта әлі өнер саласында емес, мүмкін инженерия жағынан. А, бұл сенің хоббиің. Иә. Сүйікті ісің болады, иә? Тамаша, бәрекелді. Сіздердің отбасыларыңызға. Тозмалақтан чемпион, тозмалақты жақсы ойнайды. Бәрекелді, бәрекелді. 7-8 қырлы бір сырлы азамат. Осындай болу керек қазақтың жігіттері. Аға, осындай ұрпағыңызбен жүз жасаңыз, сіздердің отбасыларыңызға бақыт тілей отырып, шығармашылық табыс, шабыт тілейміз. Алда әлі талай-талай туындыларыңызбен бізді қуантасыз деп сенеміз. Көп-көп рахмет.